Мәжіліс төрағасы Хабибулла Жақыпов Ресей Федерациясының қаржылық мониторинг жөніндегі қызмет басшысы Юрий Чиханчинді қабылдады. Ресей Қазақстанның стратегиялық әріптесі Хабибулла Жақыпов екі ел басшылары келісімдерінің арқасында ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Юрий Чиханчин Қазақстан президенті ұсынған 5 институционалды реформаның біздің еліміздің дамыған 30 елдің қатарына кіру жолындағы нақты қадамдардың бір екенін атап өтті. Кездесуге сондай-ақ мәжіліс төрағасының орынбасары Дариға Назарбаева, қаржы және бюджет комитетінің төрайымы Гүлжан Қарағұсова қатысты.